ассалаумағалейкум алейкум құрметті бүгін біз мағлұматтар базасы хақында тек ара түсініктер мағлұматтар моделлері темасында тек ара түсініктерді береміз мағлұматтар базасы демек мағлұматтар базасы не екенін айтып өтеміз қысқа яғни бұнда мағлұматтар белгілі бір қалыпқа түсіріледі басқаша айтқанда компьютер ядына жазылған белгілі бір структуралы өзара байланысқан әм тәртіпленген мағылматылар жинағы болып табылады демек бірдей структураға ие болу керек екен бұл жерде жазулар көрінісі тәртіпленген информация мағылматылар базасын құрайды екен демек ол базы бір объекттің қасиетін жағдайын ямаса объектілер ортасындағы қатынасларды белгілі бір мәніде характерлейді екен демек мағлұматлар базасы қандай да бір объектілер ортасындағы қатынастарды һәм олардың қасиеттерін объект белгілі бір мәністе суретлейді екен мәселен тұрмыста мағлұматтар базасы көпшілік ә, біз білеміз көпшілік тарауларда қолданылады бұл қолданылып келмекте, еліде рivojlанбақта мағлұматлар базасы ә, пайдаланбайтұғын бүгінгі күнде дерлік тараулар жоқ десек те болады енді базасын базасының ә, іслеген уақытта информациялар үстінде қандай әмерлер орланатыне ұсаққында айтып өтсек демек ә, мағлұматлар базасы үстінде ә, информацияларды сақлауы, іzlеу ham tәrtіblеstirуning компьютерлық технологиясы bo'lып табылады екен информациялардың бұл жерде сенімді сақтануын тәменлейді ә, бұннан тысқары кереклі информацияларды іздеп табуды жеңілдестіреді ә, біз тәртіпленген информацияға ие болады екенбіз демек мағлұматтар базасын біз пайдалану арқылы өздеріміздің информацияларымызды сақлауды тәминлеп тәминлейді екенбіз ә, информацияларды тез тауып алу яғни кереклі информацияларды өз уақытында тауып алуды тәминлейді екенбіз Әм өз кезегінде мағлұматтар базасы болу үшін бұл информациялар тәртіпленген болу керек екен енді мағлұматтар базасынан не талап етіледі демек мағлұматлар базасы пайдаланушылар үшін керекілі болған мағлұматлардың жеткілікті дәреже толық болуы керек екен сондай ек, ақ базасы дұрыс түзілген яғни қосымша артықша әрекеттерсіз мағлұматларды алу мүмкіншілігі болуы талап етіледі екен демек бұнан тысқары мағлұматлар базасын түзудегі мақсат пайдаланушылардың мейнетін жеңілдестіру болғаны үшін бірінші нәубетте мағлұматлар базасын пайдалануға қолайлы болу керек әне бұл ә, талаплар мағлұматтар базасын істетуде пайдаланушыларға қолайлық жаратуда ә, пайдаланлады екен Демек, мaғлuматлар базасын түзуде мағлuматлардың hәр қилы модельлерінен пайдаланамыз екен Демек, модель дегеніміз не бұл мағлұматтардың белгілі бір қағидалармен өзара байланысқан мағлұматылар жинағы деп қарауға болады екен мағлұматылардың моделін демек мағлұматылар моделі бұл белгілі бір қағидалармен өзара байланысқан мағлұматылар жинағы болып табылады екен енді мағлұматылар моделінің түзіліслері ә, қандай болады мағлұматтар базасының модельдері өзінде нелерді қамтиды деген сұрауға ә, бұл структуралық не ие болады структуралық бөлімі өзінде мағлұматтар базасының түзілуімен болған қағидалар жинағын өзінде жамлайды екен қағидалар яғни қандай етіп түзіледі мағлұматтар базасы қандай түзіліске ие структурасы міне тарепінен жауап береді енді структуралар үстінде әмеллер бұл жерде ә, басқарушы бөлімі бұнда мен істеу мүмкін болған әмеллердің түрлерін анықлайды бұндатеанан мағыл, мағлұматтарды өшіру әм жаңалау сондай ақ мағлұматлар базасының структураларын өзгерту құсаған әм тағы басқа әмеллерді бұл жерге кіргізуге болады екен енді мағлұматтлар моделлерімен істескенде бүтінлігінің шегараланғанлығы тәмiнлену керек бұнда нені айту мүмкін бұнда мағлұматлар пүтінлігін сақлайтын шеклеулердің топламы бұлар пайдаланып жатырған мағлұматлардың анықлығын тәмінлеуге жәрдем береді екен енді мағлұматлар базасын түзуде бір қанша модельдерден пайдаланамыз бұл модельдер қайсылар бүгінгі күнде дерлік көпшілік мағлұматтар базасы реляциялық модельдер пайдаланады. біз салыстырып үйрену мақсетінде иерархиялық һәм тармақлы модельдердің текарғы түсініктеріне тоқталып өтеміз тикарнан ә, көбінесе үш модель үйренеді иерархиялық модель тармақлы модель һәм реляциялық модель демек біз салыстырып үйрену мақсатында иерархиялық әм тармақлы модельдерге тоқталып өтеміз демек иерархиялық модель Айвен фирмасының information Management system ә, системасының уәкілі болып табылады бұл иерархиялық модель реляцион модельден дерлік онлаған жыл бұрын жаратылған оның бірінші варианты 1968 жылы пайда болған бұнда иерархиялық модельде элементтер арасындағы байланыслар тәртіпленген тереклер көрінісінен түзіледі екен яғни терек көрінісінде болады екен элементлер арасындағы байланыстар иерархиялық мағлұматлар моделі әр қилы дәрежедегі объектілерден тұратығым терек тәрзінде көрсетілетінін айтып өттік демек объектілер арасында байланыстар ә, болады екен бұл байланыслар ә, бұнда объектілер өзінен төменірек болған дәрежедегі бірнеше объектілерді біріктіруі мүмкін екен бұл жерде терминлерде haр xil әдебиятларда терминлер xil терминдер қолданылады ә, әр түрлі берілу жағдайлары ұшырасады мәселен әулатлар алдыңғы әулатлар кейінгі әулат терек объект һәм тағы басқа терминдер пайдаланады екен міне бұл ә, иерархиялық модельдің түзілісі демек иерархиялық модел модельдің ең бір ауайы көрінісі мына сызылмада ә, үлгісі көрсетілген біз алдын айтқанымыздай объектілер өзлерінің дәрежесі бойынша терек тәрізінде байланысқан бұннан да құрамалы жағдайларында келтіруіміз мүмкін төменгі бұл енді бір нұсқасы сыпатында қарауымыз мүмкін міне мына сызылмада берілген тәртіптегі схемалардың бірнеше нұсқалары келтірілген әрбір нұсқа өзінде берілген тәртіптегі қасиетілерді жәмлеп тұр объектілер санынан келіп шыққан алда яғни нұсқалардың санынан келіп шыққан алда міне ұсы тәртіпте құрамаластырып барылады мағлұматлардың мағлұматлар базасы демек ұсы схемалардың нұсқаларының көплігінен пайда болады екен енді иерархиялық модельдердің қасиеттеріне тоқталып өтеміз иерархиялық модельдер бірнеше қасиеттерге ие болады иерархиялық модельде әр бір дәрежедегі сегмент нөл ямаса бір жоғары дәрежедегі сегментке ие һәм нөл әмр бірнеше ә, бір төмендегі дәрежедегі сегментке ие болады яғни жоғарыдағы өзінен жоғарыдағы жоқ болуы мүмкін ямаса кемінде біреуі болуы мүмкін ал өзінен төмендегі жоқ болуы мүмкін ямаса бір нешесі болуы мүмкін деген бі ал түбір болса бұл жерде өзінен жоғары сегментке ие болмайды түбір бұнда біреу болады соңғы элемент ямаса айрым орлады жапырақлар деп мжіледі өзінен төменгі сегментке ие болмайды бұл өз өзінен көрініп та ең соңғы сегменті өзінен төмендегі сегментке ие болмайды модельдегі ұқсас сегментлер болса өзлерінен жоғары болған ұлымалық сегментке ие болады яғни бұнда бір біріне ұқсас болады екен алдын айтып өткеніміздей пүтініктің шегараланғанлығы мағлұматлардың анықлығын тәменлейтұғын олардың пүтінлігін сақлайтығын шеклеулер топламы екен бұл жерде иерархиялық схемалардың нұсқаларының бүтінлігінің шегараланғандығын көрсетіп өтеміз демек бұнда қандай шеклеулер бүтінлігін ә, шегараланғандығына қандай шарттар қойылады бұнда сегменттің әрбір нұсқасы тек қана жалғыз жоғары дәрежедегі сегментпен байланысады екен сондай ақ бұнда қалиген сегмент нұсқасы оған сәйкес жоғары дәрежедегі сегмент нұсқасына ие болмауы мүмкін емес екендігін айтуымыз мүмкін яғни ә, егер сегмент нұсқасы болса оған сәйкес келетұғын әлбетте Ә, жоғары дәрежегі сегмент нұсқасына ие болады екен демек бұлар иерархиялық схемалардың нұсқаларының нұсқалары ә, бойынша ә, бұл шартілер екен шеклеулер екен демек иерархиялық модельдің жетіскенліклеріне тоқталып өтетін болсақ ол төмендегі теанан төмендегі жетіскеерді айтып өтуіміз мүмкін екен иерархиялық модельдерде ә, ядты эффектив пайдалану мүмкіншілігіне ие боламыз екен яғни бұл жерде ядты эффектив пайдалану ядты тежеу имканияты болады екен һәм бұннан тысқары және жетіскеніерің бір сипатында Ә, иерархиялық моделді түсіну һәм пайдалануning Апуайрақ болуын келтіріп ө'тсек болады екен міне бұл иерархиялық модельдің жетіскенікерінің айырмаларын келтіріп өттік енді иерархиялық модельдер өз кезегінде ә, кемшіліктеріне де тоқталып өтуіміз мүмкін демек кемшіліклері объектілер арасындағы көпке көп байланыстың қиыншылығы объектілер үстінде әминлердің төмен дәрежеделігі әм бұл жерде ә, иерархиялық модельдерде объектілерді қосу һәм өшіру элементілері құрамалы болуы болуы да оның кемшіліктерінен саналады екен демек иерархиялық модельдегі мағлұматлардың тәкрарланушылығы ең басты оның кемшіліктерінің бірі ол яғни мағлұматлардың көп мәр... мәртеде тәкрарлануы бұл бізге ә, модельде пайдалану қиыншылығын тудырады екен демек міне иерархиялық модельдер ақында тоқталдық енді тармақлы модельдер ақында қысқаша тоқталып өтеміз демек тармақлы модель бұл тармақлы модельдің ірі уәкілінің бірі integrated database менеджment системасы болып табылады бұл 1970 жылдары бірнеше системалар жаратылған бұл система дәстепкі уақытылары көпшілік операцион системаларды басқаруда IBM фирмасы машиналарын істету үшін қолданылған Ә, енді бұнда ира, тармақлы модельде мағлұматылар ортасында көп бағытлы байланыслар орнатылуы мүмкін болады екен яғни байланыстар көп болуы мүмкін бұл жерде иерархиялық ә, структурада ә, объектілер өзінен алдыңғы дәрежедегі тек бір ғана объектке ие болатұғын еді ал тармақлы модельдерде болса бұл бірнеше яғни қалеген санда болуы мүмкін яғни объект өзінен жоғары бірнеше объектке ие болуы мүмкін екен міне демек мына сызылмада тармақлы модельдің ұлыма көрінісін келтіреміз яғни міне алдын айтып өткеніміздей объект өзінен жоғары дәрежедегі болған бірнеше объектілерменен байланысу байланыс тұрған көруіміз мүмкін бұл жерде бұл жерде шеклеулер жоқ олар қалеген санда болуы мүмкін өзінен жоғары болған объектілер енді тармақлы модельдердің айрым жетіскенліклеріне келетін болсақ тармақлы модельдерң жетіскерліклері өзлерін қолдайтұғын Ә, тармақлы моделді қолдап қуатлайтығын мағлұматтар базасын басқару системаларының бар екенлігін келтіруіміз мүмкін Әм және бұл жерде тармақлы модельде объектілер ортасындағы көпке -көп, көп түріндегі байланыстың қолдануының апуайлығын ә, оның жетіскенлігі сипатында қарауымыз мүмкін демек көпке көп, -көп. Ә, байланыс бұл жерде аңсатырақ қолдану мүмкін болады екен Көп, көп көп міне сы тек арғы бірі сипатында қарау мүмкін екен тармақлы модельдердің кемшілігіне келетін болсақ ең басты ең тек арғы төмендегі кемшіліктерді келтіруіміз мүмкін тармақлы модельдің құрамалылығы оның басты кемшіліктерінің бірі тармақлы модельде Ә, мaғлuматлар базасын қайта түзуде мағлuматлардың ғарезсізлігінің тәмиленбеу мүмкіндігі яғни бұнда не айту мүмкін бұнда мағлұматлар басқа да бір объектілерге ғарезді болып қалу ықтималдығы болуы мүмкін екен бұл